Ақтөбеде нұрлы жер бағдарламасы бойынша 500 пәтер беріледі. Баспана кезегінде тұрған қала тұрғындары 20%-дық алғашқы жарнаның тек жартысын ғана төлейді. Қалған 10%-ын жергілікті әкімдік 5 жылға үстемесіз береді. Жеңілдікпен үй алып, қоныс тойын тойлап жатқан ақтөбеліктердің қуанышына тілшіміз Жақсыбек Кемел куә болды. Нұр Ақтөбе шағын ауданынан бір бөлмелі пәтер алған Алла Яскинаның қуанышында шек жоқ. Музыка мектебінің оқытушысы жаңа баспананы көптен армандаған. У меня была небольшая сумма. Банкте менің аз кем жинаған қаражатым болды. Алайда ол талап етілетін 20%-дық алғашқы жарнаға жетпейтін. Мен мемлекеттік мекемелер мен білім саласы қызметкерлеріне арналған арнайы бағдарламаның барын естіп өтініш бердім. Бағыма орай осы пәтердің иесі атанып отырмын. Баспанаға мұқтаж жандарды қолдау үшін жергілікті бюджеттен 250 миллион теңге бөлінген. Бұл қаражат бір бөлмелі пәтерді немесе коттедждерді сатып алу кезінде бастапқы жарнаны төмендетуге жұмсалады. Санасақ, ай сайын азамат 8 мыңдай бюджетке қайтарып береді. Сонымен қатар кезектегі азаматтар Нұрақтөбе ықшамаудандағы орналасқан коттеджді ала алады. Коттеджбен қоса жер телімін ала алады. Қазіргі таңда бір бөлмеге 180 арыз берді. Осы азаматтар төлем қабілеттігін жұстыры бар арқылы өткізіп жатыр. Мұндай пәтерлерді еленген ақтөбеліктер қарызын 5 жыл ішінде ешқандай үстемесіз қайтарады, әрі қарай банкке берешегін төлейді. Жалпы нұрлы жер бағдарламасы бойынша бастапқы жарна 20% болып табылады. Әкімдік кезеңінде тұрған азаматтарға бұл мемлекеттік қызметкерлер, бұл көпбалалы отбасылар, аз қамтылған деген сияқты санаттар бойынша кезекте тұрған азаматтар бастапқы жарнаны 10%-ға дейін түсіруге дейін мүмкіншілік алады. Осы нұрлы жер бағдарламасы бойынша 2018 жылы 2333 пәтер және коттеджер беріледі деген жоспар болған. Қазіргі күнге дейін шамамен 1400-дей пәтер беріліп болды. Жеңілдікпен беріліп жатқан бұл аудандағы пәтерлердің шаршы метрі 100 бен 120 мың теңге аралығында. Үміткерлердің ауданы 32-ден 54 шаршы метрге дейінгі пәтерлерді алу мүмкіндігі бар. Жалпы қазір Ақтөбе қаласында үй кезегінде 21 мыңға жуық адам тұр. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.